Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Құрметті түркістандықтар, мынау бүгін сенбі күні халықтың алдына шығып осы талай мәселелерді айтып сөйтіп жүретін едік. Көзқарас бағдарламасынан біраз уақыттан бері қол үзіп қалдық. Соны көп көрермендер көзқарас қайда кетті, қашан көреміз, сол қайтадан жаңғыра ма деген сұрақтарды көп береді. Сол сұрақтарға жауап беру үшін мінекей бүгінгі күні осы теледидардың Тұран Түркістанның басшысы Мұратпенен келісе отырып, бүгін осы хабарды жаңғыртқалы, жаңадан бастағалы отырмыз. Біздер ақсақалдар алқасында көптеген мәселелер кеп түседі. Көп мәселелерге араласамыз. Осы қаланың өміріне күнделікті болып жатқан тазалығына, тәртібіне, жастардың тәртібіне, мына мектептерде, оқу орындарында, университеттерде барып жаңағы жастарға тәлім тәрбиелі айтып жүрген жағдайларымыз бар екенін білесіздер. Бүгінде Құда қаласа әртүрлі темада, әртүрлі жағдайда кездесіп отыратын болып келісіп отырмыз. Енді біздің ақсақалдар алқасында бір уақыт өзгеріп тұрады өзі. Сандар қосылып, кешегі отырған отырысымызда біз өзіміздің мүшелікке 4 адам қабылдадық. Бұлар осы қаланың тұрғындары, қаланың патриоттары, кеше қалада жақсы-жақсы басшы қызметтерде істеген азаматтар. Соны бүгін осы теледидарға шақырып отырғанымыз Еркебалаев Зейнолла, кеше әлеуметтік қорғау қалалық басқармасын басқарған, бүгінгі күні зейнетке шығып осы біздің қатарымызға келіп бірге болып жатырмыз. Жаңа айтқанымдай, қаланың патриоттары, қаланың осы жақсы болуына, көркеюіне, өркендеуіне үлесін қосатын азаматтар, жанашыр азаматтар деп отырмын ғой. Сол төңірегінде сөйлегенде біз қазір алдымызда Құда қаласа қыстан шығып көктемге келе жатырмыз. Мынау наурыз айы келе жатыр. Қала қыстай, көшелерімізде қар жауып, жаңбыр жауып, күл қоқыс болып жатқан жерлері бар. Соны қалай сол күл қоқыстан таза болуын, қаламыздың таза болуын соны ойластырамыз. Осының төңірегінде әңгіме қозғаймыз. Біздің қала әшейін тек қала, тек қана бір басқа қалалар сияқты емес, айрықша қала, діни, рухани астана деп жүрміз. Түркістан қаласына келетін шетелден, жақын шетелден, алыс шетелден келетін қонақтар көп. Оның үстіне Қазақстанның өзінен келіп, жаңа зиратқа келетін, Түркістанның көркін көріп, салтын көріп, елін көріп, тамашалап келетін халықтар көп. Солардың бәріне қаламыз таза, мәдениетті болу үшін кеше мен бүгіні өзгеше, былтыр көрген қаласына бүгін биыл келгенде өзгерістердің болып жатқанын, жаңалықтардың болып жатқанын көру үшін келеді. Мінекей сол төңірегінде біз қаламызда әрбір қаланың мүшесі, әрбір қаланың тұрғыны сол өзінің қаласын мақтан тұту үшін соның тазалығына, соның жақсылығына өз үлесін қосуымыз керек. Зәке мінекей, сіз бүгін осы хабарламаға келіп отқаныңыздың өзінде сізге рахмет айтып, сол жаңа белсенді қаланың жанашыры деген ретте бүгін осы төңірін сөз қозғайық, ой пікірімізді көпшілікке салайық. Қаламызды тазалап ұстау әр қайсымыздың міндетіміз. Осы жөнінде сөз қозғайық деп шақырып отырмыз. Осы қаланың ертеңгі алдымызда көктем келатыр, жаз келатыр, қаламыздың жаңа таза болуында қандай жұмыстар істесек дұрыс болады деп ойлайсыз, қалай үлесімізді қоссақ десек болады? Қаланың тазалығы деген өте бір ауқымды, күрделі мәселе. Оны бір ауыз сөзбен былай етсек таптаза бола қалады дегеннің өзі артықтау болатын шығар. Халықта сондай бір ұғым бар: қаланы тазалау белгілі бір адамдардың ғана міндеті секілді. Қала қай кезде таза болуы мүмкін? Қаланың әрбір тұрғыны өзінің тұратын ауласының алдын,
көшеге шыға берісін таза ұстаса, сонда ғана бүкіл қала таза қалаға айналады. Ал енді бізде есіктің алдына шығара салып, күлін немесе үйдің қоқысын аударып кететін жағдайлар көп. Біреулер бар, тіпті қапқа салып машинамен ап келеді дағы, тиісті орынға жеткізуге мүмкіндігі бола тұра, көшенің бір шетіне қаға берсі адам көрмейтін жерге қабын тастайды да кетіп қалады. Міне осындай көзқараспен біздің қаламыздың таза бола қоюы қиын деп ойлаймын. Әр тұрғын осы Түркістан деген шаһардың қандай шаһар екенін, бұл киелі шаһар деп бүкіл мұсылман дүниесі пір тұтатынын сезіне отырып, осы шаһардың таза болуына, оның тұрғындарының сырт көзге керемет, жақсы, тазалыққа жаны құмар жандар екендігін танытатындай азаматтар болып көрінуге кішкентай да болса өзіндік үлес қосу керек деп ойлаймын. Ал енді мынау үлкен көшелердің бойында арнайы тазалық деген мекеме машина шығарып, тиісті адамдарын жіберіп, есіктің алдына қаппен салып қойған жаңағы қоқыстарды артып кетіп отырады күн сайын. Бірақ соның өзінде лотоктарға апарып, шелекпен ап шығып, я болмаса ташкісімен апарып, аударып төгіп кетесе болады. Егер қапқа салып, соны икемдеп алып шықса, машинаға артып ап кету оңайлау болар. Ал енді қаланың бұлай шет-шет тұстарында, мынау ремзауыт тұсында қалаға пойыз жолменен келе жатырған кезде көзге көрінетін қоқыстардың түрін көрсеңіз, енді осы шынымен менің қалам ба, осы жерде киелі шаһардың азаматтары тұра ма деп өзіңізден өзіңіз қынжылуға мәжбүр боласыз. Ол пойызбен қаншама адамдар өтеді, я болмаса тас жолдың бойымен келе жатырған кезде сол жолдың жиегіне жақын жерге апарып небір қоқыстарды тастағанын көрген кезде кішкентай да болса көңіліңізге реніш туады. Сондықтан мен қала тұрғындарын, осы қала бәрімізге ортақ қала, жұрт айтып бізді мақтан көріп, бізге ерекше ілтипат көрсетіп, осындай қасиетті рухани астананың тұрғындары деген ат беріп жүргенде соған лайықты болайық. Кішкентай жүрген жерімізді, тұрған ортамызды таза ұстауға бәрімізде біргісіде атсалысайық. Өте дұрыс екен, Зәке. Бұл қаламыздың тазалығы туралы айтқан ойыңыз өте орынды. Мынау үлкен орталық базар бар, Қуаныш базары. Ішінде бұның тазалыққа қарайтын адамдары өте көп. Арбаларымен жүріп, күнде түнімен сыпырады, ертеңі тазалап қояды. Бұлардың бұлайша айтқан системасы өте орнықты базардық. Ал енді сол базардың сыртын қарасаңыз, жан жағы, төрт жағыда лоток, лотоктың іші жатқан бөтелкі, жаңағы салапановый, салапан қағаздар, неше түрлі мусорлар, жан жағының бәрі жаңағы бөткілер, солардың ешқандай бір сол мусор салатын бір жәшіктері қойылған емес. Ол базардың айналасындағы, ол базардың ішіне қарамайды. Ол сыртындағы кім егі, кім оны мен білмеймін енді. Сонда сол жаңағы мусордың жәшік болса, соған салса, онда жоқ. Сосын ол мен қазір қар еріді, жаңбыр жауып жатыр, ертең күн жылиды, оның бәрі сасиды. Ал енді ертең күн жылығаннан кейін оның бәрі шыбын шіркей өмелейді. Ал сол жаңағы сол лотоктың қасында пирожкинді сатып жатыр, нанды сатып жатыр, шаң, тозаң анандай жерде тротуардың үстінде палауды жасап, соны бөліп сатып, шашлык сатып жатыр. Кеше Советтің кезінде мына санэпидстанция деген мекеме өте күшті, құдіретті мекеме еді. Әрбір жаңағы тамақ сататын сатушы да өзінің санитарлық кіршісі болатын. Ол өзінің уақытысында доғдырдың өтіп, барлық денсаулығын тексеріп, сөйтіп тұратын. Мен қазір көзім жетіп жоқ деп айта алмаймын соларды, бірақ соларды сол жоғал деп күмәнданамын. Сондай тазалық сақтайтын жаңағы кіршісі, доғдыр қарайтын, доғдырдың өтетін ондай жоқ шығар деп ойлаймын.
Бір ретте Зәке санэпидстанцияның бастығымен осыдан бір екі жылдай бұрын сөйлесіп қалдым мен. Мынау осы мына жер былай болып жатыр ғой, мына жер былай болып жатыр ғой. Осы телевидениеге қатысып сөйлейтін тазалық жөнінде сондай жағдай болып қалды дағы, сосын бір информация алайыншы деп жаңағы санэпидстанцияның бастығына сөйлестім. Сосын мынау осылай болса қалай болады, мынау былай болса қалай болады десем, ол ешқайсымыздың қолымыздан келмейді. Оны тексеру үшін оған штраф салмаймыз дейді. Оған прокурордың санкциясы керек, оған әкімшіліктің шешімі керек дейді. Сонда айналайындау санэпидстанция бұрынғы күшті мекеме не қандай құзыр атқарады десем, біз қолымызда ештеңе жоқ деп сөйлейді. Сондықтан бұл неге білмеймін, еститін құзырлы мекемелер естір мына сөзімді. Бірақ санэпидстанцияға бұрынғы өзінің сол құқығын беріп, сөйтіп сол айыппұл салатын қылып, заңды бір талап қоятын қылып сондай болмаса, бұл қазіргі мынау жаңағы қоқыс, күл қоқысты жинатқызбаса, бұл қиын болады. Өйткені қаланың экологиясы осыдан бұзылады. Ал қаланың экологиясы ол адамның жаңағы сасып жатқан су, ұшып жатқан шыбын шіркей, оның бәрі тамағын қолып жатыр, оның бәрі адамның денсаулығына залал тиеді. Міне осы мәселе туралы да ойыңызды білдірсеңіз әке. Енді ол сіздің сөйлескен кезіңізде ол кісілердің не үшін олай жауап бергенін мен толық түсіне де алмай отырмын. Егер санэпидстанция деген құзырлы мекеме талап қоя алмайтын болса, басқа кім бар оның орнына жұмыс істеу керек? Бұрыннан келе жатырған қалыптасқан өзі солай халықтың ойында түсінік қалыптасқан ғой өзі. Сіз міндетті түрде әрбір жаңағы халыққа тағам сататын мекемелердің қызметкерлерін санитарлық нормаға сай екендігін тексеруден өткізіп, соларға арнайы кітапша беріп отырады. Енді бүгінгі күнде санитарлық кітапшаны біз ал деп айтуға хақымыз жоқ дегенін мен түсінбеймін оны. Ол кісі мүмкін кішкентай жаңағы кәсіпкерлерді тексеруге мораторий жарияланғандығын алға тұтып отырған шығар. Айтпесе, енді сестің орнына келіп бөтен адам тексере алмайды ғой. Енді қаладағы барлық тазалықты сес тексеріп сол тындырады деген болмайтын шығар. Қала әкімшілігі арнайы тазалық мекемесін құрғанда тегін емес, сол қаланың тазалығын сақтау мақсатында құрылған. Енді арық атыздардағы жатқан қоқыстарды жинау сол кісілердің міндеті. Енді тек қана ол кісілердің өз жұмысын қаншалықты атқарып жатқандығын тексеретін кішкентай бір жоғары жақтан қадағалау керек сияқты. Сес болсын, тазалық мекемесі болсын, қайғайсын болса да. Сосын енді тағы бір айта кететін мәселе, Нұреке, көше комитеттері деген бар. Біздер кейін сол көше комитеттерін ауыл ағалары деп атын кішкене өзгерткенде кезіміз болған. Сол ауыл ағалары да өзінің белсенді азаматтарын іске қосып, осы мәселені әр көше комитеті, әр ауыл ағасы өз ауылының тазалығын сақтауға кішкентай үлес қосса, ол құба-құп нәрсе болады. Базарда, базардың төңірегінде көреміз, әр түрлі продуктілер, бәр бет ашық. Салат дейміз ғой, салат, кәрістер, қазір одан өзіміздің жерілді қазақ, өзбектер де үйреніп істеп жатыр, бәрінің бет ашық. Оның үстінде бір продуктіні әкетіп бара жатады, жаңағы арбаға салып. Ол етті айтайық мысалы, тушы, бір қойдың еті. Арбаға салып әкетіп бара жатыр, ол арбаның үстінде не салынбаған, қандай зат салынбаған, осы қандай мусор жатыр, құдай білсін. Е еттің астында төсеніш жоқ, е бетінде жабу жоқ. Жаңа машина өтіп жатыр, біреулер енді жаңа жөтеледі, үйтеді, бүйтеді, шаң болады, соның бәрі қонып жатыр. Енді мен жасым үлкен адаммын, соны көріп тұрып енді кейде шыдамайсың ғой, әй балам ау, мынаның үстін жапсаңдар қайтеді дегенде сөзді айтамын, мына үстін жапсаң қайтеді, е көке бара берсе дейді. Сонда анау тазалықты. Енді ол арба айдап жүрген бала оған бәрібір ғой, ол апарып берсе болды. Соның егесі мен мына жұртқа мынау затымды осындай адал сатайын, таза сатайын деген ой болса, соның жаңағы бетін жауып сататын ауқатын.
сосын неше түрлі тағамдарды базардың жаңағы ол тұрып сатып жүргендер ғой, енді жаңағыдай қолма қол ішінде жүріп сатып жүргендер бар. Олар да Құдай білсін қандай тазалықпенен, олардың еті керек десеңіз, мен сенбеймін да, көзім жетпейді. Еті ненің еті? Соны тексеріп жатқандың бар ма? Ол қандай лабораторияда өткен ет? Кім рұқсат берген ет ол мысалы? Осындай мәселелер адамдарды ойландырады. Тағам сататын базарлардың ішінде бұрын арнайы лаборатория болатын. Дәл қазір бар жоғында білмеймін, мен өзі базарға шілік көп бара бермейтін адамын. Ал енді сол базарда сатылатын тағамдардың бәріне тексеруден өткізіп, лабораториялық анализ өткізіп, сонан кейін барып, өздерінің штампын қойып, рұқсат беретін. Дәл қазір қалай екендігін анық білмеймін. Әлі де болса сол мәселені қолға алу керек сияқты базар басшылары. Жаңағы әкелген базарға еті болсын, басқасы болсын, тағам болғаннан кейін ол халықтың тұтынуына әкелатыр. Өздері жемейді оны әкелген адамдар. Соның таза келуін, оған шыбын шіркей қонбауын, ол бір бөтен нәрселермен ластанбауын қолға алу керек. Осы мәселенің төңірегінде біраз жұмыс жасау керек секілді. Көбінесе болып атқан жаңағы антисанитария базардың айналасында болып атыр. Базардың ішіндегілерден де оғанда жаңағы бұрын өзің тексеріп отқан органдар бар шығар, енді олардан талап тілек базарда айрықшалау енді ол бар енді. Мынау негізгі антисанитария сол базардың айналасында болып атыр. Вот, машина оталып тұр, оның газын білесіз ғой, одан. Енді көп, енді қайсы бірін айта бересің? Дәл соның қасында жаңа мен айтқан шашлықта пісіп жатыр, палауда пісіріліп жатыр, басқа продуктілер сатылып жатыр, бәрінің бет ашық. Осы төңірегінде кім егі базардың төңірегі? Олар енді қаттылау айтып қоямын ба, Құдай кешірсін, соның сүйердің бәрін арендалып жатыр ғой. Соның бәрін арендалып отқан адамдар ең мұз сүйердің тазалығын қараса, былшылдап жатқан жаңағы балшық сүйерге бір тас төккізіп тротуар жасаса, ай содан нәр татып отыр ғой, ақша алып отыр ғой. Оның бәрін жаңағы қалтаға салу керегінен гөрі сол ана жұрттың жағдайын, сатушының жағдайын, келуші өткен жұрттың жағдайын жасаса, ол айналы береке үсті береке болады ғой. Ол адам деген шамалы тойыну керек, адам деген нысап керек. Біз осы отырғанда екеуміздің тек жаңағы қаланың көшенің тазалығын айтқанменен жалғыз онда емес тазалық. Дін тазалығы, тіл тазалығы, діл тазалығы болу керек адамда. Рухани тазалық болу керек. Адамда мұсылмани, ислам тазалық болу керек. Сонда барып иман болу керек. Иман деген сөз, сену деген сөз. Сонда сол сенімнің астына арқасында соның бәрі сол тазалықтардың бәрін солай сақтауымыз керек. Тек қана жаңағы көшенің жаңағы мусорын жинау ғана емес, әрбір нәрсенің тазалығы. Мысалы Алла тағала жаратыпты, қанша адамға сауап істесеңіз, сонша жаңағы күнә істерде болады екен. Мысалы мыңдаған күнә істер болса, мыңдаған сауап істер бар. Соның үстіне біз күнә істерді істемей, сауап істерді істеуге біз бейімделуіміз керек та. Жаңағы біздің айтып отырғанымыз Түркістанның қаласы осындай киелі, қасиетті, рухани, шеттен келген адамдар қызығады, таңғалады. Осы жерге аяғы жете алмай отырған адамдар бар. Көргісі келіп, аңсап отырған адамдар бар. Солар келгенде осы барлық жаңағы оқыс теріс жағдайымызды көрсе, ой Түркістанымыз, мақтаулы Түркістанымыз мынау ма деп кетеді ғой. Сондықтан бізде әр бір жағынан айтып отырмын ғой, Құдайға шүкір қаламызда мынау дін молшылық мешіттеріміз жетеді, бар жастарымыз мынау жұма күндері шетінен бәрі жапа тармағай жұма намазға барады, бес уақыт намазын оқиды үйлерінде. Осы жаңағы мешіттерімізде әр зәбия мешіттер бар, ол мешіттерде жаңағылар балалар бес уақыт намазын оқиды. Әрине жаңағы дін тазалығы деп отқаным, дініміздің өзі де неше түрлі жолдарға кетіп қалып жатқан жастарымыз бар. Соны айнытып, соны басқа ағымдарға тартып жатқан адамдар бар, бір басқа бір ой пиғылдарыменен. Сондықтан дін тазалығы деп отқаным сол өзіміздің мынау жастарымыз қазір басқа дінге еліктемей, басқа ағымға ермей,
өзінің ата анасының ата бабасының оқыған имам ағзам Абу Ханифа мазхабымен жүріп, сол таза өзіміздің Мұхаммед пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи ва саллям соның жолымен жүрсе, мінекей сол дін тазалығы сол. Ішіміз, дүниеміз иман болып таза болып тұрса, біз жаңағы бағанадан бері сіздің айтып отырған сөзіңіз қаланың тазалығы, көшеміздің, отанымыздың, жан жағымыздың тазалығы соған байланысты болып содан басталады. Біз бір сөз айтып, осы елге басқаша жасауымызға болмайды, өйткені ихсан деген сөз бар Құранда. Ихсан деген сөз, мен Алланы көріп тұрған жоқпын, Алла мені көріп тұр деген сөз. Сондықтан біз Алланы, мұсылманның боласымыз, Алланы алдауға шамамыз жоқ, Алланы айтқан біз орындауымыз керек, таза, тәртіпті, тәрбиелі болып жүруіміз керек. Өйткені біздер кеше зәке өмірдің көбін жасадық қой. Енді мына артымызда келе жатқан ұрпақ жастарға сол білгенімізді, көргенімізді, жақсылығымызды айтып, сол ұрпақ таза болуы керек. Сол таза ұрпақ, таза ұрпаққа таза сөзімізді, таза тәрбиемізді беріп кетуіміз керек. Сондықтан осы бүгінгі бағдарламамыз, осы жүріп отқан сөзіміз, осы айтып отқан сөзіміз сол қаламыздың таза болуына, жүрегіміздің, пейіл ниетіміздің таза болуына, ел жұрттың құлағына барып, мынау қарлығаштың қанатымен су сепкенде кішкентай де болса пайдасы тиер қаламызға деген ниетпен отырмыз ғой. Сондықтан зәке бүгін осы сөзімізді кейінде жалғастырып жатармыз. Бүгінгі мынау көктемнің алдында қаламыздың тазалығы туралы үлкен жақсы әңгіме қозғалдық дейміз. Сол елдің, жұрттың құлағына сіңіп жақсы болуын өткені. Сіз де, мен де бұл қаланың бұрынғы кешегі осыдан 20 жыл, 30 жыл, 40 жыл бұрынғы келбетін білеміз. Қазіргі келбетін білеміз. Ол қазіргі келбеті, бұрынғы келбетті айтсаң ешкім сенбейді. Қазір өте өзгеріп, өте көркейіп кетті ғой. Адам танығысыз өзгеріп деп айтуға болады. Иә. Сондықтан мінекей сол қайдан болып жатыр? Сол өзімізден, сол қарағасын, мынау мен бір жақында сіз алдыңыз мәслихатқа 20 жыл деген кітапты. Сіз мәслихатты бір ағымын, бір сессияны басқардыңыз. Сонда жаңағы әркім өзінің бір шақырылымын басқарды. Сонда сіз де, мен де сол кітапқа өзіміздің ойымызды, ниетімізді жаздық қой. Мен сол жерде бір жаңағы бір жағымпаздық ондай болмасын. Бірақ мынау әкіміміз Өсірбаев Әліпбекке бір жақсы сөздер жаздым. Ол мен өзім туындым, оны Әліпбек мен танымайды да. Тек ассалауму алейкум айтқанымыз бар. Бірақ соның еңбегін айналайын ай, осында Әліпбектей жігітті, Әліпбектей әкімді біздің қаламызға Алла берген шығар. Кеше бір жыл істегенде осындай көркейтіп кетіп еді. Қазір мінекей қайтадан еліне, елімізге келді ғой. Енді ертең күннің жылуы басталғаннан кейін бұл сол еңбегін жалғастырып, қаламызды көркейтіп, көптеген жұмыстар істейді. Біз бұл әкімге үлкен үміт күтеміз, үміт артып отырмыз, сенеміз деген сөздер жазған. Мінекей сол сөздерім бекер емес шығар, шын шығар, бекер емес, шығар емес, нағыз, сол рас, дұрыс. Осындай білікті, еңбек сүйгіш, қалаға жан ашитын басшылар істесе, қаламыз қай уақытта көркейеді, таза болады. Біз сол басшыларға мынау ақсақалдар алғасы көмекші болып, жақсы сөзімізді айтып, жұртқа жақсы тәрбиемізді айтып, осы айтқан бүгінгі сөздеріміздің жүзеге асуына күш салсайық. Өте орынды, пікіріңіз өте орынды. Бүгінгі зәке екеуміздің сөйлесіп отырғанымызды періштенің құлағына салып, Алла қабыл алғай, тағы да кездесерміз. Енді көп айтуға да болады. Бізге қазіргі келе жатқан алдымызда жақсы көптеген мейрамдар бар. Мынау еліміздің 550 жылы, қазақ елінің 550 жылы келе жатыр. Мынау ненің ассамблеяның ешбір мемлекеті жоқ, біздің елімізде бар. Құдай қаласа сол ассамблеяның 20 жылдығы болып жатыр, келе жатыр. Биыл мынау президент сайлауы келе жатыр. Құдай қаласа тек қана жаңа президентіміздің мақұл деп келісім беріп, сосын жаңағы сайлау күнін тағайындайтын ғана қалып тұр. Құдай қаласа
сол сайлауымызды атқаруымыз керек. Сосында жаңатында айттым ғой, кімнің мәслихатымыздың 20 жылдығы болды. Ол да үлкен мереке бізге. Жеңістің, Ұлы Отан соғысы жеңісінің 70 жылы келатыр. Биыл біздің Қазақстанда құдайға шүкір көптеген осындай мейрамдар тұр. Осыларды сол ішінде біздер ақсақалдар алғасы, сіз болып, біз болып, бәріміз бірге атқарайық, бізге атсалысайық, үлесімізді қосайық, жақсы ниетімізді, жақсы тілегімізді айтайық. Рахмет келгеніңізге, Алла жалғасын.